Бүгін қандай күн? 6 декабря, день рождения Рой. Біздің күшіміз 3 бірлікте. жылда қандай бір мақтанышты айта аласыз? 3 жылда мен айтамын, міне, 3 жылдың ішінде, біздің келгенімізге, Өскеменде ашылғалы бір жыл болды. Бір жылдың ішінде біз қазір 300-ге жуық договор ашқан адамдарымыз бар. Алла бұйыртса, одан ары көбейте береміз. Бүгін бізде үш договор болды. Құтты болсын, рахмет ізгі тілегіңізге. Бағжан ханым, бір ауыз сөз. Міне, біздің күшіміз бірлікте. Міне, қазір бізде 3 жылда, бір жылда 300 договор болса, енді бір жылда бізде 3000-ға жеткіземіз. Әумин, жеткіземіз. Азат мырза. Тек қана биік биік шыңға жүре берейік бәріміз осы Роймен. Рой кооперативті үлкен шыңға, корпорация қылайық. Әумин, корпорация болсын. Айсұлу Құрманғалиевна. И пусть в новом году наш кооператив будет номер один. I told you that I never would. I told you